Халықтың сүйіктісі кім? Бұл жүлденің иесі қаңтардың 13-інде белгілі болады. Жеңімпаздар 15 аталым бойынша бақ сынайды. Байқауға қатысуға 200-ден аса адам өтінім берген. Биыл үміткерлер арасында үздік спортшы да, вайнер де бар. Байқау 3 аталымнан тұрады. Алдымен үміткерлер анықталып, әр аталым бойынша 10 адам іріктеледі. Ақтық мәреге солардың 4-еуі ғана өтеді. Ал жеңімпаз байқаудың ресми сайтында анықталады. Сондай-ақ бірнеше аталым бойынша қатысушыларды марапаттау жоспарланған. Мы выбираем наиболее отличившихся именно. Біз қоғамда ерекшелігімен көзге түсіп, тұрғындардың есінде қалған азаматтарды анықтаймыз. Биыл қатысушылар 15 аталым бойынша бақ сынайды. Тартысты болатына сенімдімін.